Сәлеметсіздер ме? Мен Жанайдар Мойсын атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжі мектепке дейінгі бөлім оқытушысы, педагогика және психология білім беру магистрі Мұқышева Нұргүл Серікқызы. Дәріс тақырыбы жазғы табиғат құбылыстары туралы білімдерін қалыптастыру. Пән балаларды табиғатпен және экология негіздерімен таныстыру әдістемесі. Смарт мақсат студенттерге жаз мезгілінің ерекшелігін айта отырып, мектеп жасына дейінгі балаларды жаз мезгілінің құбылыстары туралы таныстырудың жолдарын көрсету. Жаздың басталуы мен аяқталуы. Астрономдар жылдың ең ұзақ күні, жазғы күн тоқырауы 21-22 маусымды жаздың басталуы деп есептейді. Натуралистер бақтарда алма ағашы гүлдеп болып, шалғындықта қызыл гүлді беде гүлдейтін, егістікте қара бидай масақтана бастайтын кезді жаздың басталуы деп, топырақта алғашқы үсік түсетін кезді аяқталуы деп есептейді. Өлі табиғаттағы құбылыстар. Маусымның басында үсік пен ұштасқан суық жиі болып тұрады. Әдетте маусымның екінші жартысында жылы болады. Жазда жайма шуақ күндерінде әдемі бұлттарды жиі көруге болады. Олардың пішіні алуан түрлі, тез көшіп, өзгергіш келеді. Жеп-жеңіл мөлдір бұлт біртіндеп ұлғая келе, үлкен түйдек бұлтқа айналуы немесе кішірейе келе еріп кетуі мүмкін. Жаздың екінші кезеңі шілденің ортасынан тамыздың ортасына дейін жылдың ең ыстық мезгілі. Мұндай аптап кезеңнің болуы жер бетінің күндіз қызуы, оның түнгі салқындауынан басым түсетіндігіне байланысты. Өсімдіктердің жаппай гүлдеуі жаздың бірінші кезеңі шөптесін өсімдіктердің жаппай гүлдеуімен сипатталады. Шалғындықта күзге дейін гүлдейтін шалғындық қызыл гүлді беде гүлдей бастайды. Оның гүлі гүлшоғыры шоқпар бас гүлге жиналған, қуыс гүлдерінің түбінде тәтті шірне болады. Бедеден кейінірек күлгін көк шашақ гүл шығарып, өнің мұртшаларымен көршілес орналасқан шөптердің сабағына ілініп өсетін сиыр жоңышқа және гүлдері күндіз-тік тұратын, ал түнге қарай ылғалды ауа райына гүл сағаға иілетіндіктен олар төмен қарай салбырап тұрады. Маусымның екінші жартысына қарай бидай, одан кейін бидай, зығыр, картоп гүлдей бастайды. Бұл кезде әртүрлі арамшөптер де болады. Шілденің ортасында шашыратқы гүлдей бастайды. Одан кейін итмұрын, таңқурай, шәңгіш гүлдейді. Бұл кезде ағаштардың өсуі тоқталып, келесі жылы одан өркендер дамып жетілетін бүршіктер үлкейеді. Өсімдіктердің жеміс салуы желектер түсіп біткен соң гүл түйіні үлкейе бастайды. Одан өсе келе реңі өзгеріп, пісетін жеміс түзіледі. Шілденің екінші жартысында қой бүлдіргеннің жемісі басқа өсімдіктердің жемісіне қарағанда ерте піседі. Шілденің басында қара жидек, ортасында таңқурай, қара қарақат, ерте жетілетін сорттары піседі. Үйге тапсырма, бақылау сұрақтары. Жаздың әртүрлі кезеңіндегі ауа райының ерекшеліктері қандай? Найзағай мен нөсердің көбінесе жаздың ең ыстық мезгілінде болуы неліктен деген сұрақтарға жауап жазып, дәптермен жұмыс орындау. Осымен сабағымыз аяқталды. Жазғы демалыстарыңыз әсерлі, көңілді өтсін. Көріскенше күн жақсы болсын.